Ел қатарлы бүгін мына референдумға дауыс берген керек тұрған жағдайымыз бар. Енді арман тілегіміз сол мына ата заңымызға еніп жатқан жаңалықтар. Мемлекетімізге, елімізге тіпті әр үйге, әр отбасына береке, бірлік әкелсін, Қазақстанға қызмет істесін. Енді негізгі мұндағы мақсат алдымен сол ұлттық мемлекеттік идеологиямызды түзетуіміз керек. Жаңа Қазақстан өзінің өз биігіне, өзінің парасатына, мәдениетіне толық әлемде өз орнын алу керек. Біз ұлағатты, парасатты ел болуымыз керек. Мәңгі Қазақстан сонда ғана өзінің биігіне жетеді. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекетіміз ғұмырлы болсын деймін.